Бүгін Қазақстан Халық Ассамблеясының үлкен отырысы болды, сессиясы болды. Елбасының баяндамасын бәріміз тыңдадық. Елбасы бүкіл Қазақстан халқын ынтымаққа, бірлікке, жақсылыққа, жеңістерге шақырды. Сондықтан мен ойлаймын, 17.5 миллион асқан Қазақстан Республикасының азаматтары өзінің президентінің, өзінің көшбасшысын таңдап, еңбегін аямай, мықты ел жасауға бәріміз бірге атсалысамыз деп ойлаймыз. Ассамблея, Қазақстан Ұлттар Ассамблеясы 1995 жылы дүниеге келген, содан бастап мына өзінің жұмысын, еңбегін 21-ші жыл жақсы атқарып келе жатыр. Бас кезінде әртүрлі әңгімелер болды. Ондай ұйым бізге керек пе, керек емес пе? Бірақ осы 21 жыл Қазақстан Республикасына ассамблеяның керектігін дәлелдеді. Себебі осы ассамблеяда әр ұлт ұлыстың, ұлттық мәдени орталықтардың, бірлестердің ең мықты өкілдері жиналып, мына татулыққа, бірлікке, еңбекқорлыққа, игілікке шақырады. Сондықтан осындай мекеме Қазақстанға қазір керек, көп жұмыс атқаратын әлі алда. Еліміз аман болсын, халық тыныш болсын. Орталық клиникалық госпиталь Ұлы Отан соғысының ардагерлерін емдейтін осындай көрмені өткізіп жатыр. Суретшілердің көрмесі 15 мемлекеттен адамдар қатысты, 80-дей картина келді. Әрінде мына осы қорытын жасаудың жақсы рәсімі өтті. Мына 15 мемлекеттің өкілдері өздерінің сый-сияпаттарын алып, жақсы үлкен шара өтті. Ол осы шара біздің егемендігіміздің 25 жылдығына арналған, осы шара Чернобыль апатына 30 жылына арналған. Сол да әгінде елбасының айтқан, бүгін сессияда айтқан керемет жақсы сөзінде ұйымдастырушылар жеткізді.